Енді біз енді бесігімізде жатқанда сол бүркіттің шаңқылдаған даусын естіп өстік қой. Ол әкем жаңағы босағасына құс саңғымаған деп жаңағы кейбір неғып отырады. Енді бұрын сондай болған ғой, енді әр үйде бүркіт болған ғой. Анау бұрынғы уақытта мысалы жошының қанша 3.000 дей ме, Абылай ханның 150 мың жаңағы құсбегі нелер болған екен. Ол енді өте үлкен салтанат бір жағынан. Салбурын дейтін де сол Абай атамыздың жаңағы бір қызығы Сімекен Сұмжалғанда дейді ғой. Абай да біраз қызықты көргенде адам ғой, болыстың баласы дегендей. Бірақ бір қызығы Сімекен Сұмжалғанда дейді. Осы бүркітке неге сонша құмар? Осының мен философиясын көп ойладым. Өйткені әкемнің кәдімгі бүркітпен, құспен жаны бірігіп кеткенін мен тұтастай сезінетімін. Өйткені бір рет бүркіті жаңағы еті жоғарылау болды да, сәл толықтау болды. Өйткені қыс қатты болады, ауа райын бәрін болжап қайрады ғой, енді етін қатырған кезде. Соған байланысты бір кешке жақын қызығып бір түлкіге жіберген екен де, боранда көтеріліп кетіп, сол жоғалып кетті. Сонда 3 күн үйде жатып алды. Кетті деп. Тұрмайды, не тамақ ішпейді. Соң достары келді, анау келді, мынау келді. Сосын кейін кәдімгі бір кісі өлгендей бір қиын жағдайға түсті. Сонымен ілестіріп ертіп кетті, тауып әкелеміз деп. Сонымен қыстың қақаған аязында 3 адам кетті. Ол барса Бәйтіктің тауына барады деп. Сонда 4 күн жүріп барған ғой со жаққа. Өйткені со жақтан әкелген құс ет, балапанында әкелген оны. Ұядан. Ол солай кетті деп со жаққа барған ғой. Сөйтіп со жақтан тауып әкелді. Бүркітті, аспандағы бүркітті. Сонда бұл адамның жаны, әуелгі құсбегіліктің өзі мағынасы адамда мынау жерден көтерілгісі келеді. Ұшқыш келем неге шықты? Ұшып, анандай жерге өзі ұшып жеткісі келеді. Анандай жерге ұшып барып бірдеңені ұстағысы келеді деген секілді. Мынау тыпырлаған екі аяқ кәдімгі адамның ішіндегі арманына жеткізбейтін ұқсап тұрады ғой. Содан кейін ана құсты ұстағанда мына бүркіттің бір ерекшелігі, тазы мына мысалы иесі деп қабылдаса, негізі бүркіт ол жолдасым деп қабылдайды, досым деп қабылдайды. Ода бір құлдық психология жоқ, бағыныштылық жоқ ода. Содан кәдімгі адамның жанымен сондай ұғысып кетеді, бірігіп кетеді. Керек десеңіз, ол анау астындағы мініп жүрген аты бар ғой. Мен енді әкем 20 жылдай бір көк атым мінді. Сонда 16 жыл бір бүркітті көтерді. Сол адам, ат, бүркіт үшеуінің сондай ұғысып, үндесіп кеткен, достып кеткені ғажап. Қолы талған кезде бүркітті жіберіп қояды да, дөң-дөңге қонып, әкемді айналып ұшып отырып, жаңағы керекті кезінде шақырып алады да, лесіп отырады. Сол кезде ана бүркіт келеді, қолға қонайын деп келе жатады да, жалт бұрылып аттың сауырына қонады. Енді сауырына тырнақпен қонған кезде ат шоршақтайды ғой енді. Сонда ол көк ат болса, сол көк атқа қонады да, басқа атқа қонбайды. Көк атқа ол әзіл дейді, ойнайды, әзіл деп. Сондай ұғысып кетеді да адам. Сырттан әкем жай ғана келіп аттан түсіп, 1-2 адым басқан кезде үйде бүркіт шаңқылдайды. Адамның аяқ ізінің бәрін соны біліп отырады. Содан кейін осындай адамның жанына ол бірігеді екен да. Енді мына бүркітті жаңағы түлкіге жіберген кезде, мына қолынан ұшқан бүркіт адамның жанынан бөлініп шыққан бір бөлшек секілді ұшады екен. Адам соны иесі өзі сондай сезінеді екен. Ана ұшып жүрген құс емес, ана жанның бір бөлшегі секілді, өзі қалықтап жүргендей өзі барып ұстағандай, сондай бір рақатқа бөленеді екен. Ал бұл рақатты еш нәрсе айырбастай алмайды оларға, шын құсбегіге. Сондықтан бұл құсқа құмар болатыны, жаңа бір қызығы Сімекен Сұмжалғанда дейтіні, бұл осыдан екен. Адамның кәдімгі бір ұшатын өзінің бір жанының бөлшегін айналдырып жібереді екен. Осындай достық болады бүркітте. Сондықтан бұған бір құмарланған адам оның жаңағы айналасынан шыға алмайды. Жаңа сіз балапан кезінде әкелген дедіңіз ғой. Сонда оны балапан кезінде әкелмеуі де мүмкін бе? Балапан емес кезінде әкелген. Енді түз бүркіт, мысалы қолдағы бүркіт, түз бүркіт я бала бүркіт деп екіге бөлінеді ғой. Ұядан алғаны бала бүркіт. Бала бүркіт қанша жасқа келсе де балапан аты, қол балаты қалмайды деген сөз бар да қазақта. Қол бала дейді. Қол бала дейді ғой. Иә, ол тас түлек болсын, құм түлек болсын, мейлі. Қол бала неден ұядан алған. Ұядан алып өзі тәрбиелеген.
Ал енді түз бүркіт түзде ұшып жүрген кезде, аспанда ұшып жүрген кезде оны жаңағы тормен, әртүрлі жолдармен ұстайды. Ұстағаннан кейін оны қолға үйретеді. Қолға үйреткенде ырғаққа отырғызады кәдімгідей. Енді ол бір керемет тәсіл, былайша айтқан кезде адамның айласы ғой. Сонда бүркіт кәдімгі шырылдайды, шалқалап. Ол қанатына желден басқа еш нәрсе тимеген жаңағы еркін даланың еркін қыраны ғой. Адамның қолына жаңа ауға түскен кезде оның назаланғандай, оның жаңағы ашуланғандай ашу, ол енді көрмейсің шынын айтқан кезде. Сол кезде негізінен андай қыста ұсталғанда көбінде қар салып жібереді аузына. Өйткені андай бауыр езіліп кетеді екен. Қатты ашуменен неде бауыр езіліп кетеді екен. Сосын біздің көп аңшылықтан қалған сөздер ғой. Ішің ашса тұз жала, мұз жала дейтіннің бәрі сол жаңағы содан қалған. Содан кейін алып келеді, құндақтайды оны. Бүркітті әкелген кезде құндақтап әкеледі. Бесікке баланы бөлеген секілді ғой енді. Баланы бөлейді десе бүркітті құндақтайды мысалы. Сөйтіп әкеледі де томаға кигізеді, басына томағалайды. Томағалағаннан кейін үйдің ішіне арқан кереді. Арқан кереді де тура осы шеңгеліне келетіндей оқтаудай ағашты жаңағы арқанға байлайды. Сосын ол қатты шеңгелдеп отырғызады соған. Содан кейін сол арқанға бір жіп тағып аламыз да біз ананы ырғаймыз. Ырғақ. Сонда анау енді көзі жабулы, анадан құлап түсіп кетеді екен деп қорыққаннан ана қатты қысады, бүкіл күшімен қысады. Тас қылып қысады. Сонда қыстың жаңағындай ұзақ таңында кештен таңға жақынға дейін сол жібермей отыратын бүркіттер болады. Бүкіл күшін сарқиды. Шалдар сол біреу бүркіт әкелсе, соның үйінде той, жаңағы не қандай бүркіт екен, түз бүркіт сынайды, айтады, бүйтеді. Қазан асылып, сонымен бүркіттің гу әңгімесі болады. Соны біз балалар жаңағыны ырғап отырамыз. Содан әбден таңға жақын барады да талқысып құлайды жерге. Құлағанда кәдімгі өлген секілді. Сұлық түседі. Сұлық түседі, еш нәрсе сезбейді, өлген секілді. Содан кейін жаңағы әкем барады да өзінің былай терісінген күпісін жауып қояды. Сосын кейін 2-3 сағаттан кейін ақырын қыбырлайды, көзін ашады, қарайды, адамға қарайды. Қарсылық көрсетейін десе, түк әлі жоқ, қуат жоқ, еш нәрсе жоқ. Сарқылған бәрі. Сөйтіп, содан бастап сипайды, топшысынан сипайды, қауырсынынан, желкесінен, жаңағы жемсауынан, балағынан бәрін сипап отырып, анау сол кішкене күш жияды. Ол енді бірден тамақ жемейді. Сөйтіп отырып, бірден ол жаңағы көне қоймайды, есін жиып, жаңағы күшіне келгеннен кейін, мінгеннен кейін. Сол ақыры соны сол кішкенеден алдына жем беріп отырып үйретеді. Одан кейін жазда түлетеді, негізгі қауырсындарын әбден семіртіп түлетеді, күзге қарай қайтадан жемді ақ жем деп береді де, кішкене етін қатырады, жаңағы бәйге қосатын ат секілді, етін қатырмаса, ол мысалы болбыр болып қалады. Кей кезде оның қатыратын көп тәсілдері бар. Менің атам да бүркітші болған. Сол кісі біреуге бүркіт берген, жаңағындай бір алдырамаған ғой. Сосын кейін нашар бүркітін беріпті, жаңағы сарша бүркітін беріпті деген. Сосын атам өзі барған. Соны қарап отырғанда, сөйтіп әбден қарап, мынау жазда түлеткеннен кейін етін қатырып қайырған кезде табанында май қалып қойыпты дейді. Сосын тұғырға мұз байлап қондырады. Тұғырға мұз байлайды да отырғызады. Сосын кейін бұл таңға жақын өзі түседі дейді. Тұғырдан өзі түседі. Сөйтіп анау мұз әбден мына табандағы майды бір таң атқанша алып тастаған ғой. Сосын ертесінде жалақтатып алып шыққан. Сол кездескен жаңағы жерінен аңділген ғой. Сондай бұның бабын білетін, ол бүркітшілерді бабын баптайды, сұрайды. Одан кейін бір нәрсе айта кетейін. Ұлттық құндылық қай жерде қатты дамыған кезде оның да бір бәсі жоғары болып тұрады да. Біздің жазда үйге шалдар келеді да, мына әр уақыттың, қыстың әр уақыттың түлкісінің жүні әртүрлі болады. Соның мысалы алғашқы қардың түлкісі деген болады, көбі соған таласады, оның түлкінің енді несі жылтылдап тұрады, жүні жарқырап тұрады. Одан кейін бастап кішкене жүннің сапасы кете бастайды. Одан кейін тіпті сол енді шалдар сол тымақтарынан бәрін біледі де, мынау алғашқы қардың тымағын киіп жүрген адамның шалдың былай тымағы шалқақтау болады деген сөз. Сол секілді енді оның бәрі енді қазір басқаша, бірақ дегенмен бұрынғы кезеңдерде осындай еді енді.
Карға унаган түлкү. түз бүркүттү ұстаған адамның жайы бір бөлек, балапан құсты ұстаған жайы бір бөлек. Абайдың мынандай болады енді, түз бүркітпенен бала бүркіттің түлкі алу тәсілі екі түрлі. Бала бүркіт ол қолдан үйренген ғой қанша дегенмен. Ол түлкіні көрген жерден солып ұмтылып қуады. Сосын кейін барып ол жалт бұрылған кезде ол жемсау жер соғып түсіп қалуы мүмкін. Ал енді түз бүркіт дегеніңіз ол барлайды, жер жағдайына қарайды, түлкіні көрді ал жарайды, кәт бір әдекесің. Сосын кейін қай жер еңіс, қайқан, қия бәрін қарайды. Содан кейін барып ыңғайлы жерден іледі ол. Ол ана тәсілдің барлығын енді түзде жүріп таныған ғой. Енді қызық болғанда екеуі сонда ойлайсың ғой, түз бүркіт салған жақсы екен ғой деп. Жоқ, олай емес. Ол өте бапшыл, күйшіл. Күйшіл. Ана құсыда күйшіл, ат шабан деп айтады ғой Дулат Бабатай. Сол күйшіл болады да, ол андай қиын жерде болса, сәл тамағы тоқ болса мысалы, еті көтеріңкі болса, ол барғысы келмесе бармайды. Ал сол кеше түз бүркіт алмай қойған түлкіні ана бала бүркіт жан салып жүріп, тастан, таудан домалап, аяғын шайнатып, сөйтіп жүріп алады. Сол кезде жаңағы мақтайды ғой. Мынау өлең бала бүркіт түлкіден аянбайды дейді. Ал енді о байқұс ұстай алмай, қиын жерден жаңағындай болып жерін барлай алмай, ұстай алмай, орында түсіп қалғанда айтады, қол бала салған қор болады деп. Ал қол баланы көбінде негізінен жаңағы тіршілікке кішкене жауапкершілікпен алатын адамдар бар ғой, сол ұстайды. Ал енді кішкене мырзалыққа жаңағы ұстаса ұстады, ұстаса қызық әдемі ұстайды, ұстамаса жарайды. Ол енді жаңағы Абайдың секілді жаңағы байлардың, Абай айтады ғой, қанды көз қайқан етіп шықса аспанға дейді. Абайдың негізі осы сөзінен Абайдың салған былай түз бүркіт деп айтуға болады. Өйткені ол бірінші өзі көтеріліп алады, қайқан етіп шығып. Сосын жерді барлап, өзі емін еркін ұшатын жерден барып алады ғой. Сондықтан ол Абайдың салғаны шынымен Абай қол бала бүркіт салып, жаңа итырғылжыңмен итжелеп жүріп, әйтеуір бір алайын деген адамның несі емес қой, жаңа ол қызық үшін деген секілді. Осының өзінен аңғаруға болады да.